Армысыздар, эфирде астарлар хат. Сіздермен бірге мен Бердімұрат Хасенұлы. Бүгін желіде жұлдызға айналып, қалың жұртқа өнерлерін паш етіп жүрген таланттар таңсыз танылғандар айдарында. Ескі әнге жаңаша леп беріп, желіде көпшіліктің сүйікті орындаушысына айналған Ахалек. Түйенің үстінде жан батып, дәстүрді қайта жаңғыртқан қазақтың шабандоз қызы Аружан. Буынсыз биімен талайды таңдай қақтырып, желіде жұлдызға айналған Серік Сағатов. Сүйіктісіне сезімін білдіремін деп, жердің сілкінісін де сезбеген романтик жігіт Диас бүгін астарлы ақиқатта қонақта. Жүрегімді менің таптарын сен тапа алмаған, сырыңды айттың оған маған олай ақтармаған, сылау қалма сенде маған келер бақтармаған, жоқ болмаған. Қолына синтезатор алып, жүрекпен әндеткен жігіттің есімі Ақылбек. Қызылордалық студент талантының арқасында талайды таңдай қақтырды. Оның дауысына желіде миллиондаған видеолар түсірілген соң ғана ол өз парақшасын ашқан. Қазір жұртқа Ахалек есімімен танымал. Жалғыздықтан жабыссам да, ғашықтықтан қамыссам да, тәкаппарлықтан ұтсаң да сүйемін сені. Я, байқағандарыңыздай, TikTok-тағы хит дауыс осы Ақылбектікі. Эстрада әншілері орындап жүрген әндерге жаңа леп берген оның нұсқаларын халық сүйіп тыңдауда. Жас таланттың сонымен қатар композиторлық өнері де бар. Алматыға арман қуып келген Ахалектің бүгінде тыңдармандар қатары көбейіп келеді. Ол Чайковский атындағы музыкалық колледж студенті. Жатақханада жарық көрген туындыларымды жұрт жоғары бағалайды деп ойламадым дейді ол. Сүйгенің қайда, сүйгеніңе басыңды игенің қайда, шыдай алмай шаршаймын кейде мұндайда. Синтезатордан бөлек домбыра мен гитараның құлағында ойнайтын жас әнші бар уақытымды студияда өткіземін дей. Видеосы тараған соң елдің білдірген лебізі оның шығармашылығын әрмен қарай дамытуға шабыт берген. Үлкен сахналар мен ареналарда кеш беру арманы. Жастардың талғамын түсініп, дауысымен танылған жігіт бүгін астарлы ақиқатта. Енді же жастардың сүйіктісіне айналып үлгерген Ахалек астарлы ақиқаттың студиясында. Қарсы алайық. Қош келдің, Ахалек. Қош келдің, қош көрдік балықтарыңызға. Бүгін қуаныштымын. Азан шақырып қойған атың негізі Ақылбек қой. Ақылбек. Алайда желіде Ахалек, Ахалек деп елдің бәрі еркелетеді екен. Бұл лақапат қайдан пайда болды? Атанамда үйдегі отбасымның барлығы Ахалек деп еркелетеді. Ахалек деп еркелетеді. Ахалек деген атым. Инстаграмға, ТикТокқа Ахалек деп еркелеткенмен ат қойғым келді, бірақ Ахалек деген бос болмай қалды. Сол үшін Ахалек деп Ха деген әріп қойдым, сонымен ары қарай барлығы Ахалек деп айтып кетті. Айтсе де бұл ат өзіңе жарасып та тұрғандай, ескі әрі есті әндерге жаңаша бір леп беріп атсың. Бұл бастау қайдан алды? Алматыға осыдан 2 жыл бұрын келген кезде ең қатты ұнаған осы Алтыным деген ән Еркін Нұржанов ағамыздың. Сол кісінің рұқсатымен бірінші ең алғашқы версиясын жазған болатын. Жай версия. Ол версиямыз тоже TikTok-та, Instagram-да жақсы халықтың ықыласына бөленіп, көп адам видео түсіріп қолдады. Еркін Нұржанов ағамыз да қолданып, маған ауыз алғысын айтып, сондай болған. Хит әндерді хит жасау оңайырақ та тәсілі. Ал жаңадан шығарған әнге көп еңбек ету керек, көп жұмыс жасау керек. Сол себептен ескі әндер, есті әндер тезірек халықтың құлағында сіңіп қалғандықтан олар тез елге тарап кетіп жатады. Бірақ енді ол айтылған ремикстің өзі халыққа өту керек қой. Әрине ол ең бірінші орындаушыға да байланысты. Өйткені кез келген адам кавер жасап орындап шығарып жатқандар көп, бірақ соның ішінде халыққа өтімдісі өте аз. Соның бірі Ахалектің әндері екен. Алматыға келгенде деп жақсы бастадың. Жалпы қай жақтың тумасысың? Жалпы өзім Қызылорда қаласының тумасымын. Өнердің ордасы Қызылордадан да келіп отыр екенсің. Өте тамаша.
Отбасында, әулетте өнерге жақын адамдар көп пе? Негізі бұл ген мен керет, бұндай композиторлық қасиет ол жайдан жай шықпайды, әрбір адамда жоқ. Әлде отбасыдағы бір туар болып сен шықтың ба? Жоқ, нағашыларымның барлығы ән айтады негізі. Бірақ ақындық, осы ән жазу қасиеті мен өзімнен басталып жатыр. Ән айтуды садикте балабақшадан 4 жасымнан бастадым. Өнерге мені алғаш қадам баста конкурстарға қатысқан Файзул деген ағам бар, ағайым бар, сол ағайға үлкен рахметімді айтамын. Сол кісінің қолдауымен әлі күнге дейін келе жатырмын. Өте жақсы. Кез келген нәрсенің бір жарыққа шығуына үлкен бір әсер ол әрекет деп ойлаймын. Бұл енді бұл бауырымыз көрініп тұр. 2 жыл 2-ші курста оқыпсың қазір, 2 жылдың ішінде қазір тоқтамай жатақханаға асығатын секілді. Сабақтан кейін жатақханаға барып, өзің жаңағы вайп деп отыр ғой, жаңағы қасына жолдастарын алып, сөйтіп әрекеттеніп, жақсы осындай елге танылып отырды. Және де бұл бауырымыздың танылуының үлкен бір себеп, бұның тембрі құлаққа жағымды да. Жақсы, жаңа Абзал айтпақшы, кавер шаратының өте көп негізі. Бұл жаңа мен бірінші рет естіп отырмын, мен көрмегім негізі бұл бауырымызды. Қазір видеороликті көріп, ұжыма тембрі ұнап отыр. Жарайсың. Сен өзің жазған каверларда кейбір өлеңдердің сөзінде ауыстырып, нақышыңа келтіріп жазады екенсің. Бұл сөздерді ақын балалар жазып беру жүр ме, әлде өзің жазып жатқаның ба? Өзім орындаушылардан рұқсат сұраймын бірінші. Осы жерін куплетін өзгертсем бола ма? Ол кісілер рұқсатын беріп жатқан кезде, сол кезде ғана мен сөздерін ауыстырып, әндерін ауыстырамын. Жақсы дүние айттың, заңгермін ғой, бір бүйрегім бәрібір болып тұрады, сол жақтан сұрақ қоюға. Мен негізі осы Ахаулептің ісін түгел қазақ еліне өсіп келе жатқан жас өспірімдерге бір үлгі тұтарлықтай деп айтсам болады. Себебі бұл жаңа байқап отырмын, әрбір сөзінде бірінші автордан рұқсатын алып аламын дейді. Ойлаңызшы, Ахаулек жаңа үлкен бір әншіге Еркін ағаға немесе басқа бір кісілерге звондап рұқсатын сұрап жатыр да, ана әншінің өзі бір қуанып қалады. Менің әнім ұнап жатыр екен, тағы да бір жан берейін деп жатыр екен. Қалайша бермейді. Мысалы үшін маған менің кеп әндерім сұрайтын болса, Ахаулек, мен берер едім. Қуана-қуана берер едім. Және де бұл осы кавер орындаушыларға біз қазақша бір ат қойсақ болатын сияқты. Қайта жан беруші ма, қайта тірілтуші ма деген секілді. Қайта жаңғыртушы. Қайта жаңғыртушы. Олай болатын болса, құр қол келмедің. Сенің сол хит өлеңіңді өз аузыңнан астарлай хатын төрінде естігіміз келеді. Әрине. Аттың басын жібер. Kedirin day belginde altın.
саған алды. Э, базар жоқ, брат. Махаббат жер сілкінісіне де қарамайтын болып тұр ғой. Осындай мәтінмен тараған бұл видео желі қолданушыларының арасында кең танымал. Көңіл күй сыйлайын деп бір гүл ағам. Жер сілкінісі ондай вообще хабар жоқ, ондай болатын. Жер сілкінісі болатынан ешкімнің хабары жоқ. Ешкімнің хабары жоқ. Таңертең тұрсам, азанда тұрсам, 2 миллион жарымдай қаралым жинапты TikTok'тан. Қазір шын өнер бар адамды халық өзі бағалап көтермейді деген сөз. Махаббат жер сілкінісіне де қарамайды ау. Ғашығын гүлмен күтіп аламын деп асыққан жігіт жері де көпті сүйсінтті. Шымкенттік Диястың махаббат хикаясы бүгінде бәріне қызық. Дәл қазір өзінен сұрап білейік. Бүкіл қала кетіп бара жатыр, мен жақта пробка болып бітіп. Мынау гүл ұстап кетіп бара жатқан десе, брат, мына жақта пробка болып кепіш болып отыр ғой. Мына іш нәрсе, мына қазір Мұрат әбілден әңгімесі болып тұр ғой мына жерде. Іші телефонға тұрып қалады. Ой алла, алла, жар болсаған алла. Е, базар жоқ, брат. Махаббат жер сілкінісіне де қарамайтын болып тұр ғой. Осындай мәтінмен тараған бұл видео желі қолданушыларының арасында кең танымал. Оның қызы жер үйде тұрады. Осындай жігіт керек бізге, любой ситуацияға тыныш қарайтын. Әлем махаббаттан тұрады емес пе? Оның несі күлкі? Молодец, кім болсаң да, махаббат ештеңеге қарамайды. Нағыз махаббат деген осы ма, ағайын? Жер сілкінісінен жүрек сілкінісі маңызды болған Диас пен сүйгені Айзаданың жұп болғанына биыл 3 жыл. Қызымен қауышуға асыққан азамат тіпті аяқ асты болған тербелісті сезінбегенін айтты. Оның әрекетін әсіресе әйелдер қауымы қолдап жатыр. Махаббаты магнитудаға да қарамайтын Диас бүгін таныссыз танылғандарда. Ассалаумағалейкум, Диас, қош келдің. Қош көрдік. Өзіңді ұзақ іздедік, бірақ таптық. Бұм болған кішігірім видеоның оқиғасын айтып берші, өз аузыңнан естейік. Білмеймін, мен негізі жұмыста жүрген адаммын ғой, пайда. Сөйтіп жұмыста қызым Шымкентте жол жүріп келе жатыр ғой. Жол жүріп келе жатыр, мен бір көңіл күй сыйлайын деп бір гүл ағам. Жер сілкінісі ондай вообще хабар жоқ, ондай болатын. Сөйтіп гүлді алып қасында, не романтикасы болатынан ешкімнің хабары жоқ. Ешкімнің хабары жоқ. Гүлді алып ішке кіріп жатсам, уже бастады ғой жер сілкінісі. Уже қорқып, мен бірінші ойлаған жоқпын жер сілкінісі. Басым айналып жатқан шығар деп, уже жүрегім айнып бір тілі болды, чувство уже. Сөйтіп бұрышқа тығылып қалдым. Қасына жолдас балам бар, еще ол жатыр, жер сілкініп жатыр дейді. И ойыма қызым түседі сразу. Бәрін тастадым да сразу шығып кеттім, такси тоқтады. Пробка қалған бәрі. Сөйтіп содан басталды бәрі. Гүліңді көтеріп алдың. Желі қолданушылары таңғалып жатыр. Не деген махаббат деп. Қанша жыл болған бұл жігітке деп. Сен шынымен өзгеге үлгі бол, бірақ сол үлгіңді бізге айтып берші. Қанша жыл болды жұп болып жүргендеріңе? Уже 3 жылдан асып бара жатыр уже. Өзіңнің танымал болып оянғаныңды қашан білдің? Өзіме таңғалдым, негізі мен ойлаған жоқпын бұндай болатынын. Вообще біреу түсіріп алады деп ойлаған жоқпын. Қызық нәрсе дейін ба сіздерге? Мен гүл алып баратып уже Алтын Ордадан күтіп алуға баратпаймын ба? И сосын бір өзім жаурап тұрмын ғой, кешке түнгі 2-де уже түссем, ол 6-та түседі. 2-ден 6-ға дейін күттім да оны. Жаурап қасымызда бір не бар. Мәссаған, осы жерде шапалақ алайық, маған шапалақ керек. Қасымда донерка сияқты бір жер бар, әйтеуір ашық тұр екен, сол бір ыстық кофе мен самса жеп алайын десем, алып, и ана бала айтатын, ол сен емес па дейді. Видео уже TikTok-қа кіріп кеткен уже ретте. Өзім көріп, өзім таңғалып отырмын. Түнгі уақытта, иә, қарасам уже 300-400 мың просмотр. Уже өзім көріп, өзім таңғалып отырмын да, немене басқарады. Сонда 1-2 сағат бүкіл Қазақстан тануға кеткен уақыт. Сондай болды. Адамдар жылдап жұмыс жасайды ғой, кішкене танылу үшін. Ал Диасқа 2 сағат жеткілікті болды ғой. Құдай берем десе, Порчикадан бересілердің кебі. Бұл баланың енді танымалдығына осы таза пейілінің, шынайы махаббатының әсері деп отырмын да. Көп адамдар танымал болу үшін қаншама контент түсіріп, қаншама жаңағы әрекет жасайды да. Бұл бала бірақ күнде ойлағанда жоқ танымал боламын деп, шынайы махаббатымен, шынайы пейілімен бара жатқан күйінде танымал болып кетті. Махаббат әлемі. Сол кезде сұрақ қояйын деп едім, Диас сізге. Жаңа көріп тұрсыз да, көліктер кептеліс болып жатыр. Абыр-сабыр қалада сіз спокойно гүліңізбен кетіп бара жатырсыз да. Ешқандай әсері болған жоқ па? Қорқыныш? Жоқ, вообще жоқ. Главное қызды күтіп алу, иә. Иә, аман есен келсе болды деп.
Өзіңмен жақынырақ танысайық. Қаншадасың, қай жерде оқып жатырсың ба? Оқу бітірдің бе? Өзім жалпы Шымкенттікімін. Шымкенттің Қасымбек датқа деген ауылдан өскен. Оқуды бітіріп, жасым 21-де. Оқымпу деген универді бітірген. Алматыға арман болып келіп қалдың. Жоқ, Алматыға мен негізі Астанадан қыдырып келген адаммын негізінде. Жер сілкінгенде сыйланып жатқан гүл. Демек, қызыңа жиі гүл сыйлайтын сияқтысың ғой. Осы дүниені экранның ар жағында отқан бүкіл әйел заты қол шапалақтап отқан шығар. Біздің де кеулеріміз, жігіттеріміз осындай болса екен деп. Махаббат шынымен де толық қайға, сүйгеніңнен артығы жолықпайды. Қазақтың жігіттері батырлар ғой, жанартау атып қалса да қорықпайды дегім келеді. Молодец. Қазір соңғы кездер енді көп ер адамдардың кішкене жаңағы несі беделі түсіп жатыр да, енді байқайсыздар ғой, әлеуметтік желіде ұрып жатыр, соғып жатыр. Дәл осындай кезде біздің қазақ азаматтарының осындай романтик бола алатындығының жаңағы көрсетіп жатқаны бізге өнеге да, көп деген адамға өнеге. Біздің де қазақтың жігіттері бар, азаматтары бар, осындай өзінің жаңағы өнегесін көрсетіп жүрген қыздарын сыйлайтын, әйел азаматты осылай бағалайтын азамат тарымыз бар екенін көріп, содан да бір жағы несі көбейіп кетті деп ойлаймын шын айтсам. Жаңа Ақжолмырза айтып отыр ғой, Қызжібек пен Төлегеннің Қозы мен Баянның махаббаты деп. Енді болашақта Диас пен кімнің махаббаты деп айтамыз? Айзадан. Диас пен Айзаданың махаббатын да шынымен де. Шынымен де Диас тойда жолығайық, тойдың да ол алысымен шығар. Үйдегілердің хабары бар. Иә, бұйырса. Лайым сол уақытқа жетейік. Гүлшарат ханымның ойын атап айтқым келет, бес саусақ бірдей емес. Осындай қазақтың біртуар жігіттері бар. Қазақтың жігіттері романтик деп айта аламыз. Атырауда бір ғана неде қалып қалатын нәрсе емес, бұл қазақтың деңгейіне шығатын, әлемдік деңгейге шығатын өнер деп білем. Ал Аружан Амангелді түйені қолға үйретіп, үстінде садақ атқан қазақтың тұңғыш қызы. Қазір Алжанға қарап таң қалып отырмын, сенімен айналысып жүргеніне. Түйені үйреткен кезде құламадым, бірақ садақ атып үйренген кезде құладым ғой. Әй, бәйгенің дәмін татқым келеді, жұлдыздай жаны баққым келеді, тұлпарға мініп шапқым келеді. Шын таланттыны халық танымал етеді. Сондай танысыз танылғандардың бірі Серік Сағатов. Ол биге деген махаббатының арқасында желіде көптің назарына ілікті. Буынсыз адамша билеп, кәсіби гимнастша қимылдағаны таңдай қақтырмай қоймайды. Ол бүгін Астарлы Ақиқаттың студиясына арнайы Атыраудан келіп отыр. Танысыз танылғандар айдары еліміздің түкпір-түкпірінде жасырын жүрген таланттарды елмен таныстыруға арналған. Ерекше таланттарды табу үшін редакциямыз көп ізденеді. Желіде буынсыз адамдай билеген мына жігіттің видеосын сіз де көрген шығарсыз. Аяғын басынан асырып, қолын еркін қайыратын елгіш жігіттің есімі Серік. Оны атыраулықтар жақсы таниды. Бар талантты тұншықтырмайын деп той жиында елді тамсанту оның хобби іспеттес. Серік жеке кәсіпкер болғанымен жүрегі өнер деп соғады. Ол бала кезінен әкесінің үйретуімен гимнастиканы меңгерген. Бірақ кәсіби биші болмаса да өзін қамшылап түрлі байқауларда бағын сынап жүлде. Жақында ғана отау құрған Серіктің әйелі де билегенді жаны сүйеді. Сөйтіп қос ғашық үйлену тойында махаббат вальсін билеп, қонақтарды таңғалды.
жақсы адам деп елге танылған Серікті ортаға шақырамыз. Ассаламу алейкум баршаңызға. Ва алейкум ассалам. Қош келдің, сәке. Қош көрдік. Алыстан ат терлетіп, Атыраудан келіп қалдым. Атырау облысы Құлсар қаласынан келіп отырмын осы бағдарламаға. Қош көрдік. Атырауша айтқанда не хабар? Хабар көп. Жақында отау құрдым. 7-ші қаңтарда тойым болды. Ұзағынан болсын. Бақытты бол. Рахмет көп. Желіде жақсы қаралым жинаған осы тойдағы, сосын досым Қуаныш Кенесінің тойында билегенім. Бір-екі күндікте таңертең тұрсам, азанда тұрсам, 2 миллион жарымдай қаралым жинапты TikTok'тан. Сосын неше түрлі пабликтерде жинап отыр, жігіттерін барлығы жіберіп отыр. Сөйтіп осындай бағдарламаға келіп отырған жайым. Қадамыңа гүл бітсін. Ал енді жалпы өзіңді жақсырақ бізге қазір таныстырып отырсаң. Жасың қаншада? Жасым 34-те. Жеке кәсіптемін. Әуесқой бишімін. Би саласында енді бұл бидің аты негізі Европада көбіне көп флекс деп бе айтады. Бізде енді брейкданс ретінде қалыптасқан. Бала кезімде бұл гипсті, пластичисті әкем мен неше түрлі жаттықтырулар жасайтын болатын. Шпагаттар отырғызып, гипске бәріне дайындап, сосын уақыт өте келе, бермен келе, мектеп кезде, оқуға түскен кезде батыс би тобымен 2007-2008-дері республикалық чемпиондарды атандып. Шынымен де бұл екінің бірінің қолынан келе бермейтін дүние. Қанша жыл уақыт керек дәл осы сенің жасап жатқан дүниеңді қайталап шығу үшін. Себебі бұны шыны керек біз байқаймыз бишілерден емес, цирк әртістерінен көріп жатамыз, акробаттардан көріп жатамыз. Арнайы кішкентайынан 4-5 жасынан дайындалған мамандар осындай нәрсе жасай алады деп жатамыз. Осыған байланысты айтып кетсең, себебі экранның ар жағында дәл осы ағамдай билегін келеді деген мыңның ішінде біреу отыр. Баланы негізі кез келген үйірмеге, биге берген өзім ойлаймын солай абзалырақ. Қазіргі балдар телефонмен отырғаннан гөрі неше түрлі би үйірмесіне, ән саласына жан жақты болған жақсы негізінде. Ол әрі қарай өзіне байланысты, әр баланың ары қарай би алып кетуіне. Яғни бұрынғыдай сахнаға бәкес әкемен емес, қазір шын өнер бар адамды халық өзі бағалап көтермелейді деген сіз. Бұрын қазақта сал серілер болған. Ол жерде биші жігіттер бар, домбырашылар бар, қобызшылар бар. Қазақилық дегеніміз ол жаңында билеме деген сөз емес. Бұл біз қазір шатастырып жатырмыз да, көбісі шатастырады. Қазақилық пен нағыз қазақтың дәстүрін шатастыратындар өте көп. Оны шатастырмауымыз қажет. Өйткені сал серілерді бұрын айлап, жылдар күтетін. Қазақтар, әр ауыл бізге қашан сал серілер келеді екен деп, бұндай өнерлі жігіттер сал серілер деп атайтын оларды. Яғни, бір андай халыққа ер келіп, осындай іс-қимылдар жасайтын жігіттер осылай бұрын, осындай өнермен ерекшеленген еді. Жігітке жет өнерді аз дейді ғой. Шәкірт тәрбиелесеңіз, Атырауда бір ғана неде халық болатын нәрсе емес, бұл қазақтың деңгейіне шығатын, әлемдік деңгейге шығатын өнер деп білемін. Сондықтан да бір шәкірт дайындасаңыз, бір Атыраудан бір өнер мектебін ашсаңыз деген игі тілек. Жақсы идея тастап отырсыз. Рахмет көп. Биден де басқа өнеріңіз бар екен, жігітке жет өнер де аз. Бұрын жайдарман ойындарына қатысқан екенсіз, ойнаған екенсіз. Атырау емес, Атырауда екі команда бар. Жоғары деңгейде жайдарманды өнер көрсеткен. Премьер лигада шыққан. Құлсар құрамасы. Сонда өнер көрсеттім. Және Сағыз құрамасы. Сонда өнер көрсеттім. Олай болатын болса, шынымен де. Мың рет айтқанша. Бір рет көргенбіз. Бір рет көрейік. Ортада хит болған сіздің биіңіз. Thank you.
Мен де көмектесіп кеттім. Өмірімде адамды бұлай айналдырып көрмеп едік. Бір рет көзбен көргенде бұның эффектісі адамға беретін. Я, мына көзмұлдар басқаша екен. Көзбен көріп отырмыз ғой, мына шынымен ақ көзбен бөле екен. 34 жасыңызда мынандай нәрсе істеп отырсыз. Джеки Чаннан кемінде кем емес. Өте керемет. Қызығып тұрмын, құмартып өзіме өзім мінартып Тау халқының лезгинкасынан Қазақтың қара жорғасы мен осындай бие мың артық деген мүлік. Ой, бәрекелді. Олар бар өнерлерін тұншықтырмай, оны халықпен бөлісіп жүрген шынайы таланттар. Танымал болу бірақ сәт, ал талантты болу үшін еңбектену қажет. Сондай қазақтың қайсар қызы бүгін Астарлы Ақиқаттың студиясында. Түйені қолға үйретіп, үстінде жамба атып, рекордтар кітабына енген қазақтың тұңғыш батыр қызы Аружан Амангелді. Түйемен жамба ату дегенді естіп пе едіңіз? Бұл елімізде енді қолға алынған спорт түрі. Ал Аружан Амангелді түйені қолға үйретіп, үстінде садақ атқан қазақтың тұңғыш қызы. Ол осы қайсарлығы мен табандылығының арқасында еліміздің Гиннес рекордтар кітабына енген. 100 метрді 17 секундта бағындырып, ара қашықтығы 30 метр болатын 3 нысанды көздеп атып рекорд орнатты. Меркілік Ару бүгінде Алматы қаласында білім алады. Сонымен қатар осындай этноорталықтардың бірінде шабандоз болып қызмет етеді. Түйені қолға үйретіп, мерген болып, қазақтың атын әлемге танытып, Гиннес рекордтар кітабына енген Арумен дәл қазір сұхбаттасуға келіп тұрмыз. Нәзік жанды Арудың бұндай саланы таңдауының сыры неде? Қазір сұрап білетін боламыз. Мен кішкентай кезімнен бастап осы атқа мініп, аттың құлағында өскен соң үйдегілер де қазақ екісілер, бойымызға қазақылықты әбден сіңдіріп өскен соң алыс кете алмадым. Өзімде сол мамандыққа түстім, спорт мамандығына, спортқа жақын болған соң Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетіне, дене шынықтыру және спорт мамандығына. Ал болашақта осы ұлттық спорттың айналасында жүргім келеді, себебі Қазақстанда ұлттық спортты дамытушылардың бірі болдым. Елімізде бұл саланы таңдайтын арулар жоқтың қасы. Аружан болса, жел арқылы осы саланы дәріптейді, тіпті күнделікті қазақы шапанды киіп жүруге қымсынбайды. Себебі бабадан қалған мұраны қайта жаңғыртып, соңымнан ергендердің көбейгенін қалаймын дейді Қайсар қыз. Бізде екі түйе бар, ол Алатау, Қаратау. Мен өзім Алатаумен сол рекордтар кітабына ендік, ең алғаш садақ аттық осы түйемен. Негізі бұның сырт келбеті бір жуас болғанымен бір мінезі бар, қырсықтау мінезі бар, бірақ дегенмен де зілі жуас түйе болды, тез үйренді. Қанша уақыт тез дегенде? Екі түйеге 2,5-3 айдай кетті. Түйенің мінезін де зерттеп үлгерген Аружанға алғашында оны үйрету де оңайға соқпапты. Жол көрсетер ұстаздарының демеуімен талай шыңды бағындырамын дейді. Енді Аружанға жалпы сәттілік тілеймін, тек қана биікшілердің көріне берсін. Қазақстанда жалпы рекорд, тағы да рекордтар жаңартпай берсін. Алдағы осы ақпанда, Ақтөбеде өтетін ақпандағы чемпионатқа сәттілік тілеймін. Олай болса, студиямызға түйенің өркешінде ойнаған қазақтың рекордсмен қызы Аружанды шақырамыз. Қош келдіңіз Аружан. Амансыз ба? Амансыз ба? Шаршамай жеттіңіз бе? Шаршамай жеттік. Шынымен де қызға өте бір қиын саланы таңдап алыпсыз. Дәл ат үстінде жамба атуды көп естідік. Оның өзін екінің бірі айналыспайтын ауыр спорт түрі деп білеміз. Алайда түйенің үстінде жамба атуды осы іс әрекетке, осы спортқа қалай келдіңіз? Жалпы өзім ауылда өскен соң кішкентай кезімнен бастап атқа мініп солай мал бағып өстік. Осы қалаға келгеннен кейін бір ой болды менде, енді қалаға келдім, ат жоқ, неге мінеді екенмін, қалай шыдайды екенмін атсыз деген сияқты. Бірақ осы қалаға келгеннен кейін Топжарған этно өнер орталығының басшысы Таңат Ғабит мен ұстазым қазіргі таңда сол кісі хабарласып, сіз бізге келіңіз, жұмыс істеп көріңіз деген сияқты ұсыныс тастады. Мен бірден келістім, қуана кеттім өзімде. Сөйтіп барып, сол орталықта жұмыс жасап бастадым.
Қазіргі таңда сол орталықта жұмыс жасап жүрмін. Және сол түйелер барлығы, сол кісінің орталықтың түйелері. Біз ол түйелерді осы жазда, 23-тің жазында Шымкент қаласынан алып келген болатынбыз. Оларды өзіміз үйреттік, асау түйелерді өзіміз мұрындығын салып, өзіміз мініп сол орталықтың шабандоздары барлығымыз. Сосын, мен енді өзім садақ атумен айналысып бастағаннан кейін, аттың үстіне жамба атумен айналысып бастағаннан кейін, енді түйелерді мініп үйретіп алдық. Сосын, ұстазыма ой келді, неге түйемен жамба атып көрмеске, сен көр, атып көр, болмаса болмады. Егер қолыңнан келіп жатса, ол да бір жетістік болсын. Әрине, бұл шынымен де қазақтың өткенін еске түсірту, дәстүрді жаңғырту, рухани жаңғыру деп білеміз. Атпен айналысатын адамның жұмысы ол екі есе ауыр, физикалық тұрғыда өте ауыр. Қыздарға, ер адамдардың өздеріне ауыр болғанмен, қыздарға одан екі есе ауыр болады. Бұл жерде физикалық күш керек, сабырлық керек. Мысалы, біз атты дайындаған кезде, атты үйреткен кезде, біз айлап үйретеміз. Оның жаны психикасы қалпында болу үшін, психологиясы қалпында болу үшін, агрессия білдірмес үшін, атта адамдар жандай адамға бейім болу үшін көп уақыт жұмсаймыз. Түйенікі одан да қиын деп ойлаймын, өйткені мен өзім де түйемен айналысып көрмеген. Қазір Алжанға қарап таңғалып отырмын, түйемен айналысып жүргеніне. Шыны керек, аттың үстінде де отыру ол екінің бірінің қолынан келмейді. Қоқаңдап ерді дұрыстай алмасаң, ат шапқан кезде ол жорға болса жарайды, шабыстың аты болатын болса ұшып түсесің. Алайда түйенің жорға жүрісі, түйенің шабысы мүлдем бөлек. Ол қоңда ұстап отыру өте қиын. Енді сен жайғана отырып жүрген жоқсың, түйенің үстінде жамбатып жүрсің. Тепе-теңдікті ұстау қаншалықты қиын? Жамбатуда айтып жатады ғой, аттың төрт аяғы да жерден көтерілген кезде атып үлгереміз оқта. Ал түйе желіп аттым ғой мен түйенің үстінде. Ол кезде ондай болмайды. Әрдайым қозғалыста болғаннан кейін ол кәдімгідей үзеңгіге аяғын тіреп тұру керек боласың. Тұрып кішкене өзіңді нығыстап ату керек боласың. Түйеде негізі қиынырақ аттың үстіне қарағанда. Және бір айта кетерім, құлап үлгердім, сол жамба атып үйреніп жатқан кезде. Ойлаған түйеден құламайтын шығармын да, түйені үйреткен кезде құламадым, бірақ садақ атып үйренген кезде құладым ғой. Үзеңгі үзіліп кетті да, тепе-теңдік сақтай алмай қалдым. Сол себепті ой деп, кішкене өзім біртүрлі сезініп қалдым да, бірақ қайттан рухымды жинап, мініп қайттан атып кеттім. Сөйтсем менің атам айтады ғой. Мен қандай қызды тәрбиеледім, міне осындай қызды тәрбиеледім ғой, сен сынбау керексің деп. Әрине, қазақтың қайсар қыздары талай тарихта өзінің қайсарлығын дәлелдеп кеткен. Сол әпкелерінің жолын жалғай бер. Аружан, алға баса берсін. Қызға ұқсаған жігіттер ұнамайды, бұндай нәрсе халықтан сұрамайды. Түйенің өркешінде ойнап жүріп, батырғысың көзге атқан құралайды деген келеді. Аружан, алға баса бер, жани бер. Қазақтың қыздарына емес, талай жігіттеріне де үлгі-өнеге болатын істеп білемін. Көп рахмет. Енді мына рекордтарға байланысты тарқатып айтып берсең. Жалпы рекорд ол қараша айында орнатылды. Қазақстанда тұңғыш рет түйе үстінде жамба атып, 100 метрді 12 секундта желіп өтіп, үш нысанаға тигізіп. Ол Қазақстанның Гиннес рекордтар кітабына кірді. Ай, бәрекелді. Менің ойымша, сен бұл ұлттық спортта ерекше бір жаңғырту, ерекше бір бағытты алып келдің. Енді осы бағыт бойынша сенімен жұмыс жасайық. Бұл түйенің үстінде жамбы атуды жаңғыртайық, ат үстінде ғана емес. Бұны бұқара халыққа да тарқатайық деген ұсыныстар түсіп жатыр ма? Бұл менің ғана жетістігім емес, бұл менің ұстазымның да жетістігі. Сол кісі мені үйретіп, садаққа түйенікті үйреткен сол кісі. Сол кісі мен келісіп жатса, мен қарсы емеспін. Жалпы негізі біз осындай ұлттық салт-дәстүрді, құндылықты дәріптейтін орталық болған соң, біз одан қашпаймыз. Демек, бүгінгі бағдарлама Ұлттық спорт федерациясының құлағына алтын сырға болсын. Енді жалпы алдағы жоспар қандай бізде? Алдағы жоспар осы ұлттық спортты дамыту, осы алда келе жатқан көшпенділер ойына осы қазақтың ұлттық салт-дәстүрін паш ету. Көп-көп рахмет. Бір сұхбатыңда біздің журналистерге берген бұйырса Ақтөбеге жарысқа барамыз деп айтып жатыр екенсің. Иә, ол бүркіт.
Бүркүтчүлөр сайысы. Бүркүтчүлөрдүн сайысы. Түйөдөн бөлөк, жылкыдан бөлөк бүркүтчүлүккө де ден коюу ойдо бар. Энди былтыр осы 2023-тө жалпы байгеге жайлы ән жазган болатугун. Эй байгенин дәмин таткым келеди, жылдыздай жаны баккым келеди, тулпарга менеп шаткым келеди. Армактардын талдыр пелин, атка коңдар ал жигиттерим, шабындарга не сайгүлүктөрүм. Осы әнди чыгарган кезде, менин үлкен бир миссиям орундалды деп эсептедим. Себеби улуттук спортту көтөрүү ол тек гана ат бегилер, жанагы Тиеге шабатын арыжан кыздарымызды гана эмес, улуттук спортка, улуттук өнөрдүн дамууна бизде өнөр адамдар үлкен бир үлөс кошуу керекпиз. Осы әнди чыгаргандын аркасында мен ойлойм, шаппайтын аттардын өзү шауып, коркатын шабандардын өзү аттын үстүнө отуруп, осы әннин аркасында үлкен бир рух алып аткан сыяктуу. Шыны менде, миң алгыс. Хайппен эмес, лайкпен танылган, лайыкты талантты танытатын Астар Лайкат бүгүнге осы мен тамам. Эсиңизде болсун. Әр бір жанның тума таланты бар. Ол талантты ашу, дамыту тек өз қолыңызда. Шектеулі өмірде санаңызда шек болмасын. Сау болыңыздар.